Екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңы мен барысында елдер арасында қандай келісім-шарт қарым-қатынастары қалыптасты? Агрессор мемлекеттердің құрылуы. 1930 жылдардың ортасына қарай халықаралық жағдай күрделене түсті. Версаль-Вашингтон жүйесі тұрақсызданып, Германия, Италия және Жапония соғыстан кейінгі бейбіт тәртіптің шарттарын бұза бастады. Бұл елдер жаңа тәртіп орнатып, әлемді өзара бөліскісі келді. Германия Адольф Гитлер бастаған ұлттық социалистік партия тіршілік аймағын кеңейту үшін әскери агрессия жүргізуді көздеді. Италия Бенито Муссолини басқарған фашистік Италия жерорта теңізінде өз үстемдігін орнатуды мақсат етті. Жапония Азиатынық мұхиты аймағында өз ықпалын кеңейтуді көздеді, және 1937 жылы Қытайға басқыншылық соғыс бастады. 1936 жылы қазанда Германия мен Италия Берлин-Рим осын құрды. 1936 жылы қарашада Германия мен Жапония антикоминтерн пактісіне қол қойды. 1937 жылы оған Италия қосылды. Осылайша Берлин-Рим Токио үштігі қалыптасты. Бұл мемлекеттер қарулану жарысын бастап, әлемдік үстемдікке ұмтылды. Батыс державаларының тыныштандыру саясаты. Тыныштандыру саясаты агрессорға жол беру және мақұлдауға негізделген саясат. 1930 жылдардың соңында батыс державаларының ұжымдық қауіпсіздік жүйесін құруға қабілетсіздігі Германияның агрессиясын күшейтуге мүмкіндік берді. Англия мен Франция өздерінің құрлықтағы позицияларын сақтауға бірлік танытпады. Кеңес одағы мен қақтығыстары батыс елдерін одан әрі әлсіретті. Англия мен Франция өздерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін тыныштандыру саясатын мойындады. ақш еуропалық істерге араласпады. Батыс елдері соғыстан қашу үшін Гитлердің талаптарына көнуге тырысты. Бұл саясат Версаль жүйесін ішінара жаңғырту арқылы соғыстың алдын алуға бағытталғанымен, керісінше агрессияны күшейтті. Австрияның Германия құрамына қосылуы. 1937 жылы Германия Австрияны өзіне қосып алу жоспарын дайындады. Батыс державалары бұған қарсы шықпады. Керісінше, тыныштану қадамы ретінде қарастырды. 1938 жылы ақпанда Австрия канцлері Курт Шушник Германияның ультиматумына қол қоюға мәжбүр болды. 11-12 наурызда Германия әскері Австрияға кіріп, ешқандай қарсылықсыз бақылауды алды. 13 наурызда Гитлер Венаға салтанатты түрде кіріп, Австрияның Герман рейхімен қосылуы туралы заң жариялады. Осылайша Австрия аншлюсі жүзеге асырылды. Аншлюс Австрияның Германия құрамына қосылуы. Австрия аншлюсі Версаль жүйесінің күйреуіне үлкен соққы болды. Англия мен Францияның әлсіздігін айқындап, Германияның келесі қадамдарына жол ашты. Еуропа картасында өзгерістерге әкеліп, алдағы Чехословакияға жасалатын агрессияға негіз қалады. Осылайша, тыныштандыру саясаты соғысты тоқтатудың орнына Гитлердің амбициясын арттырды. 1938 жылғы Мюнхен келісімі. Австрия аншлюсінен кейін Гитлердің келесі нысанасы Чехословакия болды. Ол бұл елдің стратегиялық маңызы зор аумағы Судет облысын Германияға қосуды көздеді. Гитлердің Судет облысын басып алу жоспары. Судет облысында этникалық немістер көп шоғырланғанын сылтау ретінде пайдаланды. Чехословакияның өндірістік қуаты жоғары болғандықтан, оны бақылауға алғысы келді. Англия мен Франция Чехословакияға көмек көрсетудің орнына, оны Гитлердің талабына көнуге шақырды. Мюнхен конференциясы. Келіссөздерге тек Германия, Италия, Англия және Франция қатысты. Чехословакияның өкілдері бұл жиынға шақырылмады. Нәтижесінде Чехословакия Судет облысын Германияға беруге міндеттелді. Чехословакия 10 күн ішінде облысты барлық инфрақұрылымымен бірге тапсыруға тиіс болды. Чехословакия өзінің аумағының 5-тен 1 бөлігінен, ауыр және әскери өнеркәсібінің негізгі бөлігінен айырылды. Бұл келісім Германияның күшеюіне және Шығыс Еуропадағы ықпалының артуына жол ашты. Англия мен Францияның тыныштандыру саясатының тиімсіздігін көрсетті. Чехословакияны әлсіретіп, оның толықтай Германия бақылауына түсуін тездетті. Мюнхен келісімі Гитлердің агрессиясын тоқтатқан жоқ. Керісінше, оны одан әрі күшейтіп, Екінші дүниежүзілік соғыстың басталуына бір қадам жақындатты. 1939 жылғы саяси дағдарыс және соғыс қарсаңындағы Еуропа.
1939 жылдың көктемінде Еуропадағы жағдай күрт шиеленісті. Тыныштандыру саясатының толықтай сәтсіздікке ұшырады. Мюнхен келісімі бұзылып, Германия Чехословакияны басып алды. Словакия мен Закарпатье тәуелсіздігін жариялады. Бірақ іс жүзінде Словакия Германияның қуыршақ мемлекетіне айналды. Чехия аумағында Богемия мен Моравия протектораты құрылды. Батыс державаларының қарсылығы әлсіз болды. Тек Кеңес одағы ашық наразылық білдірді. Германияның Чехословакияны жаулап алуы Германияның әскери өнеркәсіптік әлеуетін арттырды. Польшаның стратегиялық тұрғыда қоршауда қалуына әкелді. Германияны Румыния шекарасына жақындатты. Сол арқылы оңтүстік-шығыс Еуропадағы ықпалын күшейтті. Германияның оңтүстік-шығыс Еуропадағы әрекеттері 1939 жылы 23 наурызда Германия Румыниямен экономикалық келісімге қол қойып, оның ресурстарын бақылауға алды. 1939 жылы 23 наурызда Германия Мемел облысын басып алып, оны әскери теңіз базасына айналдырды. 1939 жылы сәуірде фашистік Италия Албанияны жаулап алды. Бұл әрекеттер Еуропаны соғысқа одан әрі жақындатты және батыс державаларының халықаралық беделін әлсіретті. Антикоминтерн пактісінің кеңеюі. Фашистік державалар блогы нығая түсті. 1939 жылы Венгрия мен Манижоғы, кейіннен франкистік Испания қосылды. 1941 жылы Финляндия, Румыния, Болгария, Дания, Хорватия және Словакия сияқты мемлекеттер пактіні қолдады. Кеңес ағылшын-француз келіссөздерінің сәтсіздігі 1939 жылдың сәуір-мамыр айларында КСО, Англия және Франция Германияға қарсы әскери одақ құру туралы келіссөздер жүргізді. Алайда, келіссөзге қатысушылар бір-бірін үлкен күмәнмен қабылдады. Әр тарап өзінің ойларын іске асырмақ болды. Батыс елдері КСРОны тең құқылы серіктес ретінде қарастырмады. Кеңес одағы батыс державаларының сенімсіздігіне күмәнданды. Осы уақытта 1939 жылы маусым-тамызда әртүрлі экономикалық және саяси мәселелер бойынша ағылшын-германдық келіссөздер өтіп жатты. Құпия кеңес-германдық келіссөздер де бір уақытта іске қосылды. Осылайша, 1939 жылы Германияның агрессиясы, батыс державаларының әлсіздігі және дипломатиялық дағдарыс екінші дүниежүзілік соғыстың басталуына тікелей себеп болды. Молотов-Риббентроп пактісі. 1939 жылы 23 тамызда Германия мен КСРО шабуыл жасаспау туралы пактке қол қойды. Пактінің негізгі шарттары. Тараптар бір-біріне шабуыл жасамауға міндеттенді. Егер үшінші елмен соғыс басталса, екі мемлекет бейтараптық сақтайтынын мәлімдеді. Жасырын хаттамаға сәйкес, Кеңес одағы мен Германия Еуропада ықпал ету аймақтарын бөлді. КСРО-ның ықпал аймағына Латвия, Эстония, Финляндия, Польшаның шығыс бөлігі және Бессарабия кірді. Германияның ықпал аймағына Литва мен Польшаның батыс бөлігі жатқызылды. Пактінің маңызы. Германия Кеңес одағының бейтараптығына сенімді болды және Польшаға шабуыл жасауға дайындалды. КСРО уақытша қауіпсіздікке ие болды. Бірақ кейін бұл келісім Германияның Кеңес одағына шабуыл жасауына кедергі бола алмады. Пакт батыс державаларының тыныштандыру саясатының аяқталғанын көрсетті және Еуропадағы саяси күштердің бөлінуіне ықпал етті. Екінші дүниежүзілік соғыстың себептері. Версаль-Вашингтон жүйесінің күйреуі, Германия, Италия және Жапония бейбіт келісімдерді бұзды. Германияның реваншизм саясаты. Гитлер бірінші дүниежүзілік соғыстағы жеңілістен кек алғысы келді. Отаршылық қақтығыста Жапония, Италия, Германия өздеріне жаңа аумақтар қосуды көздеді. Идеологиялық қарама-қайшылықтар фашистік мемлекеттер мен демократиялық елдер, сондай-ақ коммунизмге қарсы күштер арасында шиеленіс күшейді. Әлемдік державалардың әлсіз саясаты, Англия мен Францияның Гитлерге қарсы тұра алмауы және ақш-тың бейтарап ұстанымы Германияны агрессиясын жалғастыруға итермеледі. Мюнхен келісімі, Чехословакияның бөлінуі Германияның агрессиясын күшейтті. Кеңес-герман пактісі. Бұл келісім Германияға Польшаға шабуыл жасауға жол ашты. 1939 жылы 1 қыркүйекте Германия Польшаға шабуыл жасады. 3 қыркүйекте Англия мен Франция Германияға соғыс жариялады. Осылайша, екінші дүниежүзілік соғыс басталды.